Бүгінгі таңда президенттің жолдауымен таза Қазақстан және көшеттерді отырғызу туралы шара қолданып, сол шарадарда жүргізіп жатырмыз. Бұл шарадарда қатысып жатқан блогерлер бастап келді, дүз кісідей жаңа автобуспен түсірдік. Сондықтан енді мынау дайындалған көшеттер мен дайындалған жерге бүгін мәселе бойынша 20 мың көшет отырғызуымыз керек. Таза Қазақстан акциясы аясында бүгін көптеген жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жоғарғы оқу орнынан келдік. Біздің оқу орнынан 1-ші, 2-ші, 3-ші курс студенттері келіп, көптеген жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Осы жерге таза табиғатты аялауға өзіміздің үлесімізді қосқай келдік. Және осы Шығыс Қазақстанда барлық университеттерден студенттер атсалысып көмек беріп жатыр. Бұл табиғатты аялау, табиғатты қорғау біздің міндетіміз.